Хайуанаттардың тілі. Жануарлардың тілі адамның тіліне ұқсамайды. Дегенмен жануарлар тілі де хабар жеткізу мен түсінісу қызметін атқарады. Мысалы, қаздың жиі-жиі қаңқылдағаны тезірек жүріңдер деген мағынаны білдіреді. Ал ұзағырақ қаңқылдағаны мына жерде жем бар, біраз аялдайық дегені. Пілдер болса басын, тұмсығы мен құлағын қимылдатып, ыммен сөйлеседі. Олар осы әдіспен көңіл күйлерінде өте жақсы білдіреді. Қазіргі таңда пілдің бас, тұмсық, құлақ қимылдарының беретін 19 түрлі мағынасы белгілі. Жануарлардың ішінде тілдесу жүйесі ерекше дамығаны дельфиндер. Тынық мұхитындағы дельфин мен Атлант мұхитында өскен дельфинді телефон арқылы сөйлестіргенде олар 8000 шақырым қашықтықта тұрып, бір-бірінің айтқанын түсініп, жауап қайтарған. Жануарлардың тілін түсініп, олармен сөйлесе білу ғылымға да, тіршілігімізге де көп пайда келтіреді. Мысалы, қазір жер бетіндегі барлық егіннің 5-тен 1 бөлігін зиянкес жәндіктер жеп құртады. Ал олардың тілін білу арқылы зиянкестердің өздерін құртуға болар еді. Сондықтан ғалымдар зиянкес жәндіктерді дыбыс, жарық, иіс сигналдары арқылы өз тілдерінде шақырып, бір жерге жинайтын әдіс іздестіруде.